бәрімізді өмір иірмене түсіп, шырғы бөлек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Екен, ұнады ма? Өте дәмді. Анашында етіп, дәмді қоп құрты ешкін басы алмай. Енді ше, үйдің құрты ғой? Біздің жақтың құрттары өте дәмді болып келеді. Бізге де туысқанымыз ауылдан құрт беріп жібереді. Бірақ мынандай құртты бірінші рет жеймін. Ас болсын. Айтса да, анам саған бір қап құрт беріп жіберді екен. Рахмет. Ақшасы қанша? Ақшаның керегі жоқ. Құрт сатып алғың келетін жайлы анама айтқан болатынмын. Ол кісі тыңдағысы да келген жоқ. Жан құрбыңа бермегенде кімге бересің деді. Анаңа дұға сәлем айт. Ауылға барғанда сыйлық беріп жіберем. Ауре болма. Өтіп сіздердің қажеті жоқ. Анам шын жүрегінен беріп жіберді ғой. Ләйлә екеуміз аудармашы бөлімде бірге оқимыз. Сабақ басталған күннен біз лекцияда бірге отырып апай сіңілдей болып кеттік. Жатақханаға қонаққа мен жиі барып тұратын, ол да маған келіп тұратын. Бірақ ол кезде ата-анам үйде болмайтын. Әкем бизнесімен қолы босамаса, анамның өз сұлу салоны бар. Ләйләнің үзегілеріне таныстық. Ләйлә, бүгін кешке боссың ба? Сынаққа дайындалып, сабақ қарайын деп едім. Не болды? Ерсе оқысаң қайтеді. Бүгін біздің үйге келіп, тамақ ішеді. Әкеміз сапардан келе жатыр. Анам тамақ әзірлеп жібереді. Қалай қарайсың? Жақсы қараймын. Ыңғайсыз болмай ма? Ата-анаңа ескерттің ба мен келетінім жайында? Иә, әрине. Анама сен туралы құлақ ет дедім. Жанайым екеуміз жан құрбымыз. Менің іні сіңілім жоқ. Анам мені жалғыз өзі өсіріп бақты. Інім, не болмаса сіңілім болса екен деп армандайтынмын. Жанайыммен танысқанда арманым орындалғандай болды. Ата-анасымен танысқым келеді. Әкесі жайында көп айтатын, мақтан тұтатын. Үйлеріңе танымайтын біреу келгеніне әкең қарсы болмайды ма? Не дегенмен іссапардан шаршап келді ғой. Жоқ әрине, әкем менің өте қонақжай адам. Сенің келгеніңе қуанып қалады. Әкең қатал сияқты көрінеді маған, не дегенмен дарды кісі ғой. Жоға, осы өте солай көрінеді. Негізі ондай қатал емес. Жарайды ғой. Қатсы емеспін. Жанайымның шешесі Гүлсім күйеуінің ұзақ сапардан келе жатқанына қуанған еді. Үйге қонақ келеді деп дайындалып жүрді. Қызының жан құрбысын көріп, танысқысы келген болады. Сәлем, анашым. Міне, бізде келдік. Сәлеметсіз бе? Анашым, танысып қой, менің Ләйләм. Амансың ба, Ләйлә? Сенімен танысқаныма қуаныштымын. Сырттай сені де, ананды да білемін. Өте сымбатты қыз екенсің. Рахмет, мен де сізбен танысқаныма қуаныштымын. Анашым, әкем қайда? Келді ме? Е, келді. Біраз тынығып алайын деп жатып қалған еді. Не болып қалды? Ләйләні таныстырайын деген ғой. Ләйлә төрлет, саған бөлмемді көрсетейін. Жанайымның жан құрбысы болғанына қуаныштымын. Жанайым өте мейірімді, көңілшек қыз. Соңғы кезі қызымызға көңіл бөлмей кеттік. Өзінің екінші сұлулық салонымды ашқанмын. Қызымызға серік болатын жақсы адам қасында болғанына қуаныштымын. Анашым, білесіз бе? Ләйлә екеуміздің емтихандағы бағаларымыз да бірдей, жақсы көретін пәндеріміз де бірдей. Қызық екен. Сонда бірдей жігіттерді де ұнатасыңдар ма? Әзірге білмеймін, оны әлі байқамадық. Жігіттерге қарайтын біздің уақытымыз жоқ. Уақытымыздың бәрі сабаққа кетеді. Солай болған дұрыс. Ләйлә, тамақтан алып отыр. Қысылма жаным. Өте дәмді болған екен. Тойып қалдым. Рахмет көп. Әрине дәмді. Тіпті есінен оянып кеттім. Акитай! Ей жаным сен. Амансыңдар ма қыздар?
сәлеметсіз бе? Қалың қалай? Рахмет, жақсы. Ләйлә деген осы қыз екен ғой. Жанайым, құрбыңның өте тартымды қыз екенін неге айтпадың? Әке айтқанмын, ұмытып кеткенсің ғой. Ләйлә, қалың қалай? Үйіміздің аты ма? Рахмет, бәрі жақсы. Үйлеріңіз өте жайлы екен. Әрине, бұл сүйікті жарым Гүлсімнің арқасы ғой. Күнім, шай сек қалай? Тәтті жегім келіп кетті. Ия жаным, біз Жанайым екеуміз шай жасап жібереміз. Жүр. Мен де сіздерге көмектесем. Жоға, отыра бер. Қонақсың ғой, тамағыңдаршы. Қызымның есейіп қалғанын байқамай қалыппын. Жұмыс істеп жүргенде уақыт зыр етіп өте шығыпты. Қызыма құрбысына қарап отырып, өз көзіме сенбедім. Ләйлә өте биязы қыз екен. Сөзіне қарағанда ақылды сияқты. Жанайым кіммен құрбы болу керек екен жақсы біледі. Сабағың қалай, Ләйлә? Рахмет, жақсы. Сабақтан басқа немен айналысасың? Айтарлықтай ештеңемен айналыспаймын. Жанайым екеуміз киноға барғанды ұнатамыз. Спортпен шұғылданамын. Анда-санда жаттығу залына барып тұрамын. Оның жөн екен. Сымбатты болғанында содан артық етің жоқ. Рахмет. Жанайымды бірге бара ма? Оған артық керек кішкен. Жанай да сымбатты. Кейде барып тұрады, бірақ неге екенін білмеймін, оған аса ұнамайды. Солай екенін біліп едім. Жігітің бар ма? Сендей сұлу қыз ешкіммен кездеспейді дегенге сенбеймін. Жоқ, о не дегеніңіз? Кездесетін уақытта жоқ. Шын ба? Әрине, мен де, Жанайым да ешкіммен кездеспейміз. Сабақ маңызды екен, екеуіміз де түсінеміз. Жігітің жоқ қой сонда? Жоқ. Өте жақсы. Артық бір дене айтып қоймасам деп ойымдаған едім басында. Сосын екеуіміз оңашада қалып, жігітің бар ма деп сұрағанда, неге екенін білмеймін, қысылып, ұялдым. Өзім де түсінбей қалдым. Қызым маған шай құйып, столыма қоя сал, сол жақта ішемін. Бір хатқа шұғыл түрде жауап беруім керек. Әкетай, келгенің жаңа ғой, бізбен отыра тұршы. Жанайым, әкенің жұмысы көп, мазасын алма. Иә жаным, сендермен біраз отырдым, енді жұмысыма кірісейін. Өздерің отыра беріңдер. Ең болмаса, Ләйлә үшін отыра тұрсаң деп едім. Келесі жолы міндетті түрде отырамын. Қыздар болып, шүйіркелесіп отыра беріңдер. Бұрын бәріміз бірге киноға, кафеге, көкке шығып тұратымыз. Ол кезде пәтеріміз кішкентай, және машинамыз да ескі болатын. Ал қазір тұрмысымыз жақсарды, бірақ әкемнің қолы үнемі босамайды, ал анам да одан қалыспайды. Әрине, ата-анамның осы күнге жеткеніне қуанамын, бірақ та кейде оларды сағынып кетемін. Ләйлә, әкем қалай күшті ме? Маған қатты ұнады. Әкемді керемет қадірлеймін. Тек бізбен көп араласпайтыны қынжылтады. Анекдотты күшті айтады, естісең ғой. Келесі жолы естуге мүмкіндік туар. Иә, қатал емес екеніне көзің жетті енді. Иә, сөйлесудің өзі жеңіл екен. Не жайлы сөйлесіңдер? Оқу, анау мынау жайлы. Неге екенін білмеймін, жігітің бар ма деп сұрады. Кішкене қысылып қалды. Сен арқылы менің біреумен кездесіп жүргенімді білмек болған. Енді жақын құрбымыз ғой. Сенің жігітің бар болса, менің де жігітім бар, бірге қыдырамыз деген деп. Не дедің әкеме? Жігітім жоқ деп шындықты айттым. Жақсы екен деп жауап берді. Көрдің бе? Сөйтіп менің сабақтан бас алмайтынын көзін жеткізді. Әкемен танысқаныңа сондай қуаныштымын. Бізде қонсаң қайтеді? Жоқ, ыңғайсыз ғой. ыңғайсыз болатындай түгі де жоқ. Апама айтып қойдым. Түнімен өсек айтамыз. Жарайды, қонсам қонайын. Екі құрбы түннің бір уағына дейін жатпай жүреді. Беріктің кеңседе жұмыстары шықпалады. Гүлсім жалғыз қалады. Ертеңгісін тамақ ішіп отырып, Жанайым мен ата-анасына қарап, әулеттері қандай жақсы деп ойладым. Әкемді көрмей өстім. Анам екеуміз ғана болдық. Соның өзінде мені асыраймын деп азаннан кешке дейін жұмыста болатын. Осылай отырғанда армандайтынмын. Шынымды айтсам, құрбымның осындай өміріне қызығады, қызғана да қарадым. Жатақханаң осы екен ғой?
Я жеткізіп салғаныңызға рахмет. Оқасы жоқ, айтпақшы Лейла. Кеше жігітің жайлы сұрағаныма ренжіп қалған жоқсың ба? Жоқ, түкте ренжімедім. Жанайымның біреумен кездесіп жүргенін біліңіз келді ғой негізі. Қызыңызды уайымдайтыныңызды түсінемін. Ақылы бар қыз. Жанайымның мұнда не қатысы бар? Мен сен жайлы сұрадым. Сен маған ұнайсың. Рахмет, келіп салғаныңызға маған кету керек. Сау болыңыз. Тоқтай тұр, қайда асықтың? Кешіріңіз, кетуім керек. Ләйлә, тоқташы. Түк түсінбедім. Не болып кетті өзі? Неге өзінің бүйтіп ұстайды? Маған ұнайсын дейді. Құрбымның әкесі емес пе? Әлде мен бірнесені дұрыс түсінбедім бе? Осыны жанайымға айтайын ба? Жоқ. Ұят қой. Өзім түсініп алмайынша ештеңе айтпауды шештім. Сәлем, жанайым. Жанайым емес, Берікпін. Сәлеметсіз бе? Нақ қорқып кеттің. Мен естігеніңе қуанар деп ойлап едім. Мұндайды күтпеп едім. Түсінікті. Ләйлә, қызым дұшта болғасын телефонын алдым. Саған бір ұсынысым бар еді. Қандай? Ертең бір жерге барып тамақ ішсек қалай? Сені кафеге шақырсам деймін. Жанайым екеумізді ме? Жоқ, жанайымды емес. Сені шақырамын. Жоқ, бара алмаймын. Жанайым не ойлайды? Жарайды онда, былай істейік. Ләйлә, мен қызым жайлы сенімен сөйлессем деп едім. Осылай десем барасың ба? А, Берік аға, жанайым туралы ма? Кешіріңіз сізді бірден түсінбегеніме. Жарайды онда кездесейік, бірақ ұзақ уақытқа емес. Жарайды, ертең өз нөмірімнен телефон соғамын. Сау бол. Сау болыңыз. Ләйлә кеш бойы ойланып жүрді. Сабағын дұрыс оқи алмай қояды. Көңілі басқа нәрсеге бөлініп кете берді. Берік тағы да өзін бір тұрыстаса, бәрін жанайымға айтып беремін деп шешеді. Жарайды, үйге баруым керек. Біздің үйге жүрсеңші, тамақ ішесің. Анам қуанып қалар еді. Жоқ, бара алмаймын. Баратын жерім бар еді. Қайда асықтың? Сыныптасыммен кездесуім керек. Бір-екі күнге ауылдан келген болатын. Сыныптасыммен? Қандай сыныптасың? Ай, жай танысым ғой. Кереметтей араласпаймыз негізі. Кездескім де келіп тұрған жоқ. Кездесейік, кездесейік деп қоймаған соң баруым керек. Қаласаң сенімен бірге барайын, бірге барса қызық қой. Жоқ, жан. Сен үйге бара бер, анашым күтіп қалады. Жарайды онда, көріскенше. Мен кездеспекші, маған айтпайды. Бірақ ертең бәрін біліп алам. Берік аға, жанайым жайында не айтқыңыз келіп еді? Бірден айта берсеңіз, мен сосын кете берсем. Қайда кетпекшісің? Тамақ ішеміз. Ұмытып қалдың ба? Мен сені тамақ ішуге шақырдым ғой. Жоқ, кешіріңіз, мен тамақ іше алмаймын. Неге? Ыңғайсыз ғой. Сіз құрбымның әкесі сіз. Берік аға, мені не үшін шақырғаныңызды айтсаңыз болды. Ләйлә, не болған саған? Тамақ ішеміз, болды. Жоқ, кешіріңіз, тамақ іше алмаймын. Ой, қош, саған ұнағанды көріп тұрмын ғой. Не деп кеттіңіз? Өзіңше майыспашы, сен де мен де ненің не екенін білеміз ғой. Тартыңыз қолыңызды. Ләйлә мен жанайым университет қабырғасынан жан құрбы. Жанайым Ләйләні әке шешесімен таныстыру үшін үйіне шақырады. Жанайымның әкесі Берік бірден жас қызға аса қатты көңіл бөле бастайды. Ыңғайсызданған Ләйлә жанайымға айтсам ба, айтпасам ба деп екі ойлы болады. Ақыры Берік Ләйләні кездесуге дәмханаға шақырады. Қызым жайлы сөйлессем деген сылтау айтады. Ләйлә келгенде Берік жас қызға тисе бастайды. Нашақорлық, ойын құмарлық пен әйел құмарлық дертіне шалынса, олардың сана сезімі, түйсігі торланады. Ол дерт қой. Дерт бар жерде оны емдеу керек. Сондықтан да олардың ой санасы мына шынайы өмірден ауытқып, мына фантазиялық оймен. Олардың ой санасы басқа әлемге ұшып кетеді. Түх, мінез десе мінез бар ғой мына қызда. Иә, мен сондаймын. Сізбен кездеседі деп ойладыңыз ба? Ұялмайсыз ба? Қызыңызбен жастығыңыз бұл ғой. Тыныш, Ләйлә, айқайлама.
қалай ақаламайын? Менімен бүйтіп сөйлесуге қалай ғана датыңыз барады? Ләйла, есі бар қызсың ғой. Кездесуге келгесін, араласуға қарсы емессің деп ойладым. Сіз жанайым туралы сөйлесемін деп алдадыңыз. Мына қыз маған қатты ұнап қалды. Баладай пәк, әрі сұлу. Жұмысымнан шаршағаннан болар. Жас қызға құмартып, сұлу да болған жүзіне қарап отырғым келеді. Жалғыз қызымның құрысымен беткенім дұрыс емес әрине. Басыма бәле іздеп қайтемін. Бірақ неге екені белгісіз, осы қыз тартып тұрады. Ләйлә, сен мен дұрыс түсінбедің. Жай отырып, не жайлы сөйлескің келеді, сол жайлы сөйлесейік. Қаласаң, жанайым жайлы сөйлесейік. Сабағы қалай, оқуын қалай оқып жүр, мен білмеймін ғой. Ол жайлы айтып берсең, маған қызық болар еді. Ләйлә, әке, бұнда не істеп жүрсің де? Сен үйге кетіп қалған едің ғой, не істеп жүрсің өзің? Мен кафеге кіріп шыға салайын деп едім, әкеңді көріп қалдым. Кездейсоқ, сені универіне алып кетпекші. Алып кетпекші? Я, қызым, саған тосынсыз жасайын деп едім ғой. Жұмыс-жұмыс деп бір-бірімізді көрмейміз, сағынып қалыппын. Сөйтіп, Ләйләға жолығып қалдым, сені үйге қайтып кетті деді. Сен менің сабағымнан қашып кетіп. Я, қызым, білмеймін, әрине. Оқуымның жанынан өтіп бара жатып, жол-жөнекей кіре салайын дедім. Үй жаным сол. Ана шыр табам істеп қойды. Жарайды кеттік. Ләйлә, жүріңіз мен? Жоқ жаным, рахмет. Сіздің тасым күтіп қалды. Онсыз да кешігіп жатырмын. Сау бол. Сау бол. Сынақтың бәрін тапсырып тастадық. Өзіңізді бір құттықтап қояқшы. Иә, ауыр апта болды ғой. Мен де сені құттықтаймын. Бұны атап өту керек. Жақсы ой екен. Бірақ менің ақшам жоқ. Анашым келесі аптада салып жіберем деген. Кейін атап өтсек қалай? Ләйлә, оның не? Ақшаның керегі жоқ. Үйде атап өтсек деймін. Анам неге келмей кеттің деп сұрай береді. Сабақтың көп болғанын өзің де білесің. Иә, көп болды. Бірақ бүгін сенің сылтауыңды тыңдамайын. Бүгін сабақ жоқ. Жүрші бізге. Анашым күштілеп тамақ жасап қояды. Әкең тағы да жұмыс істеу керек шығар. Мен ешкімді әуре қылғым келмейді. Не дегенмен бөтен адаммын ғой. Жоқ, ешкімге кедергі болмайсың. Әкем болу келмейді, жұмыс көп, жұмыста күні түні жүреді. Өзі өңшең қыздар боламыз. Шын ба? Келмейді ма әкең? Иә, бізге ескертіп қойған. Уайымдама, бәрі ойдағыдай болады. Жарайды. Анама сәлем бергенім жолың болар. Сөйтейік. Үйге талай рет шақырдым. Не екенін белгісіз келгісі келген жоқ. Ләйлә өте қарапайым да инабатты қыз. Біреуді әуреге салып қоямын деп ылғи да уайымдап жүреді. Ата-анама қатты ұнайды. Кешті үйге өткізсек, анашым қуанып қалар дедім. Ал әкем болса, жұмыстан соңғы кездері шыға алмай жүр. Жанайым кішкентай кезінде тәттіні жақсы көретін. Бірақ біз онша бермейтінбіз. Мен тыйым салатын. Ал әкем болса, тәтті кәмпиттерді беретін. Иә, менен жасырып, жатыр алдында тәтті береді екен. Тәтті кәмпиттердің қағазын тартпаның астына тығатынбыз. Иә, бір күні тартпаны қозғалсам, асты толған қағаз екен. Компьютердің қағазы ғой, сол күні әкем сүйкеміз таяқ жегенбіз. Әкем келді. Сәлем, Әкетай. Берік аға үйге кіріп келгенде, қорыққанымнан орнымнан секіріп кете жаздадым. Бұдан былай кездеспейміз деп ойлаған едім. Бірақ жанайыммен құрбы болған соң, бұдан қашып құтылу оңай бола қоймас. Не болса да онымен кездеспеймін. Жанында жалғыз қалмаймын. Кеш жарық жан. Қалдыр қалай. Әкетай, түнімен жұмыста болам деп едің ғой? Иә, анаң үйге керемет қонақ келді дегесін, үйге келмесем сыйламағаным болар деп ойладым. Маған келген қонақ сендерге емес, менің қонағым. Қалжыңдаймын қызым. Жаным. Жұмыста құрал жабдықтарды ауыстырып жатыр. Таңға дейін бітетін емес. Адам ұқсап үйге келіп демалып қонайын дедім. Әкетай, мен де қалжыңдадым ғой, келгеніне қуаныштымын. Жан, қарның аш па? Тамақ жылытып жіберейін. Иә, қарным аш. Үйдегінің бәрін жеп қоямын. Жарайды, қазір тамақ жылытып жіберейін. Мен дастархан жаяйын, мен де көмектесіп жіберейін. Жоға, отыра бер. Сен келген қонақсың ғой. Отырып демал. Қалың қалай, Ләйлә? Бәрі жақсы, рахмет. Күннен күнге құлпырған қыздарым. Сынақтарың қалай болды? Ләйлә екеуміз бәрін тапсырып тастадық.
Жарайсыңдар. Жанайым. Ертең анашың менің атымнан саған премия береді. Өзіңе керектінің бәрін сатып ал. Рахмет, Акитай. Е, жандарым сол. Шынымды айтсам, Ләйлә мен соңғы кездесуімнен кейін қызыма бәрін айтып қояр деп қорққан едім. Үйде болар жанжалға іштей дайын жүрдім. Бірақ уақыт өте келе Ләйлә бәрін ақылмен шешкенін түсіндім. Басы бар қыз екен. Маған бірден ұнаған да бекер емес. Ләйлә кеш бойы тыпыршып отырды. Берікпен сөйлеспеуге, қасына жақындамауға тырысты. Гүлсім мен Жанайым өзін біртүр ұстағанын сезіп қояр деп қорықты. Бірақ Берік түк болмағанда Ләйләмен сөйлесіп жүре берді. Жас қыз болған оқиға артта қалып, бәрі ұмытылған болар деді. Тіпті қонуға да келіскен еді. Айтса да өткен жолы сыныптасымен кездесуің туралы айтпадың ғой? Қай сыныптасымен? Ләйлә, мені алдай алмайсың. Сол сыныптасым туралы сұрай бастаса, бірден басыңды алаға шашасың. Соған қарағанда сыныптасың емес ау деймін. Шын ба? Кім екен сонда? Жігітің ғой, иә. Айтшы шыныңды. Ләйлә, кіммен хат алысып жатырсың? Жай маңызды емес біреулер. Әне, менен тағы да жасырып жатырсың. Айтшы, Ләйлә. Сол жігіт қой жазып жатқан, е? Жоқ, Жанайым, айта алмаймын. Неге? Сен менің ең жақын құрбымсың ғой. Ешкімге айтпаймын. Мен оны танимын ба? Неге қысыласың? Универден бе? Жоқ, сен оны білмейсің. Оны саған айта алмаймын. Себебі... Құпия агент пе өзі? Жоқ, Жанай, мүлдем сен ойлағанда емес. Оның әйелі, бала шағасы бар. Мен оған ұнаймын. Өстіп хат жазып тұрады. Кездеспеймін еді оны мен, кездесе алмаймын. Сұмдық, өтірік айтқым келмеді. Не істерімді білмедім. Мұндай да шындықты қалай айтамын? Ештеңе айтпайын дедім. Бұл үйге енді келмеспін деп шештім. Оны мен қай жерде танысты? Қай жерде? Автобуста? Ол кезде үйленгенін білмедім ғой, кейін білдім. Саған айтуға ұялдым. Түсінемін сені. Ал сен оған қалай қарайсың? Ұнай ма? Көрікті, ақылды, мықты жігіт. Бірақ әйелі бар жігітпен араласуға болмайды ғой. Кетіспеймін оның. Ләйлә, араларында махаббат болса ше, некесінде бақытсыз жан шығар? Ойланы, Ләйлә. Егер саған ұнаса, кетуге асық. Не жазып жатыр? Ой, қайдағы жоқ бір нәрсені жазып жатыр. Мен де оқиыншы өтінем. Жанайым, болды, қой, ұйықтай. Сен ертең менің үйімге бармай ұйықтайсың. Ал маған ерте тұру керек, ұйықтай. Құрбымның ғашық болғанын біліп едім. Шынайы сезім сияқты. Менен жасырып жүрген де осы. Қарапайым, тәрбиелі қыз болған соң үйленген жігітпен кездескісі келмейді. Бірақ бақытын бірінші, екінші некеден тауып жатқандар қаншама. Менің ойымша, жаңағы жігітке мүмкіндік берген дұрыс секілді. Құрбысы ұйықтағанын күтіп, Ләйлә Беріктің хабарламасын қайта оқып шығады. SMS-тің бәрін өшіріп, маған ұнайсың дегенін ғана қалдырған еді. Ләйлә Беріктің нөмірін Дәулет деп өзгертіп жазады. Неге осы хабарламаны қалдырғым келгенін білмедім. Қайта-қайта оқыған сайын көңілім көтеріліп, езуіме күлкі ұялайды. Бұрын маған бұлай ешкім жазбағаннан болар. Оның үстіне бұны Беріктің өзі жазды ғой. Хабарламаны естелік ретінде қалдырайын деп шештім. Жанайым түнде ұйықтай алмай дөңбекшіп жатты. Құрбысының үйленген жігітке ғашық болып жүргені алаңдатқан еді. Ләйлә ұйықтап қалғанына көзі жеткесін. Құрбысының телефонын алып Дәулетке хабарлама жазып жібереді. Қоштаспай кетейін дедім бе? Жұмыстарым бар, кетуім керек. Әрине, жаным. Түнде жіберген хабарламаңа рахмет. Өте қуаныштым. Қандай хабарлама? Не айтып тұрсыз? Түнде жіберген хабарламаңды айтам. Түнімен тебіреді. Не істеп жатырсыз? Сіз кеш жіберіңіз. Төбемен жай түскендей болды. Қатты ұнағаным сонша үйінде тиісті қоймаған. Сұмдығай, бұл үйге енді аттап кірмеспін.
Беріктің хабарлама жайында айтқаны есіме түсіп кетті. Жанайым жазған болар деп түсіндім. Әлгі жігітті тастама деп еді қоймаған. Ләйла Дәулетпен хат алысқанын оқып шығады. Өзі жазбаған хабарламада «Мен сені кешірдім. Сезімің жайлы айтқаныңа рахмет. Ойлануға уақыт бер» деп жазылған екен. Ары қарай сезімін, көңілін білдірген бірнеше хабарлама келіпті. Ләйла жүзі бал-бұл жайнағанын өзі байқамай қалды. Жанайым жақын құрбысы Ләйләні ата-анасымен таныстырғалы бір түрлі оқиғалар басталды. Жанайымның әкесі Берік Ләйләнің қыр соңынан қалмай қояды. Басында жас қыз өзіне ынтызар болған еркекке жоқ дейді. Жанайымға айтсам ба, айтпасам ба деп күдіктеніп жүреді. Әкесіне жақын құрбысының жүрегін ауыртқысы келмейді. Берік Ләйләні өзіне қаратуға барын салады. Өмірі келсе де тыныштық бермей тиісе береді. Әйелі мен қызынан тіпті де жасқанбайтын еді. Бір күні Ләйла Беріктің өзіне ынтық болып жүргені ұнайтынын түсінген болады. Беріктің қазір өмірінде ойында тек қана әйел құмарлық. Мейлі ол жасы егде болсын, мейлі ол жас шырықтай жас қыз болсын, мейлі ол кез келген әйел адам болғанда ол өзінің бойындағына дертті меңгере алмайтындай күйге жетіп отыр. Берік аға, анекдоттарды қайдан табасыз өзі? Берік, болды. Анекдот айтуыңды қой. Бүгін тым көп күліп қойдық. Сен бұндай күйінді көрмегелі қанша болды. Қыздар сабағына дайындалсын. Қыздардың көңіл күйін көтерейін дегенім ғой. Күлкі денсаулыққа жақсы дейді. Солай ғой қызым? Әке. Бүгін Ләйлә екеуміз жаттығу залына бармадық. Мен жібермей қойдым. Ой, өзім де ұйықтап қалдым. Ештеңе етпейді, ертең бара саламын. Түнімен Дәулетпен хат алмасқасын солай болды. Көңіл күйін көтеріңкі сияқты ғой құрбым. Дәулет деген кім? Ләйләға көңіл білдіріп жүрген жігіт. Солай да. Жарайды. Мен сендермен көп отырып қалған сияқтымын. Кетейін. Бүгінгі күнім, тамақ ішкенім бәрі түсімдегідей болды. Беріктің күлгеніне қарап отыру маған ұнайтын. Айтқан анекдоты, қалжыңы бәрі маған арналған секілді. Өзіме не болғанын түсіне алмадым. Дұрыс емес екенін білемін әрине, бірақ жүрегім Берік деп соғатын секілді. Берік аға, мені жатақханаға жеткізіп сала аласыз ба? Кешігіп қалдым. Киімімді ауыстырайын деп едім. Жоқ. Мен бүгін басқа жақпен шығам. Берік аға, неге? Берік, Ләйләні апарып тастайтын шығарсын. Әйтпесе сабағына кешігеді. Айтпақшы, сен ұялы телефонын тастап барасың, қазір алып тұрам. Сен Дәулетің апарады. Дәулет дейтін ешкімім жоқ. Қалайша жоқ? Телефоныма Дәулет деп сізді жазып қойғаным. Ой, жарайсың. Ағай. Рахмет, бенім. Сонымен қызымызды апарып тастайтын болдың ба? Әрине, кеттік Ләйлә. Жақсы, сау болыңдар. Үйде Ләйләнің пайда болғанына қуандым. Тағы да бала сүйсем бе деп едім. Бірақ күйеуім жұмысына көбірек көңіл бөлді. Жалғыз қыз ғана сүйдік. Ләйлә үйге келгелі бері үйіміз жайлы болып қалғандай көрінді. Беріктің де көңілі көтеріліп жүр. Екінші қызым пайда болған түйде жүрдім. Сол күннен бастап Ләйла мен Берік кездесе бастайды. Берік қыз балаға сезімге толы хабарлама жазып тұрды. Кейін екеуі жақынырақ танысады. Берік Ләйләға сезімге толы хат жазып жылы сөз ғана айтпайды. Қымбат сыйлықта беріп жүрді. Екеуінің қарым-қатынасы тез дами бастайды. Сөйтіп бір ай өтті. Қыдыруға шыққаныңа рахмет. Оқасы жоқ. Сенімен жүздескеніме қуаныштымын. Кейін кезде Дәулетімнен жоқ болып кеттім. Өзіңді көру бір арман болды. Иә, кешірші. Махаббат болса қарсы тұрма деген өзің емес пе? Есіңде ме? Әрине есімде. Мен қазір де солай ойлаймын. Араларында шынайы сезім екен ғой. Білесің бе?
Әлі өзімде түсінген жоқпын. Сезім бе, сезім емес бе? Өзің қалайсың? Жаман. Не болды, Жанайым? Бірдеңе болып қалды ма? Саған айтқаным дұрыс па, дұрыс емес пе? Білмеймін, ұялам. Не болып қалды, Жанайым, айтшы? Мен бәрін түсінемін ғой, екеуміз әпкелі сіңілі сияқты емеспіз бе? Әкем, не болды оған, қорқытпашы? Әкем жас қызбен кездесіп жүрген сияқты. Ләйләға шынымды айтуға ұялдым. Не дегенмен ол ауылда өсті. Қаланың жастарына қарағанда басқа тәрбие көрген. Біздің әулетте бұндай жағдай боларын елестете де алмайтын шығар. Басқа айтатын ешкім болмағасын айттым. Жас қыз? Иә, мен сені қайдан білдім? Анам айтты. Сұмдығай, байқыс күлсін тәте. Онасы кім екен сонда? Білмеймін. Есімі телефонда құпия түрде жазылған. Анам ойнасы жас қыз деп жылап жүргеніме бірнеше күн болды. Жылама, әлгі қыз ойнасы да емес шығар. Жай қызық болсын деп хат жазып тұратын шығар. Жоқ, анам ойнасы деп айтты. Оның кім екенін білгім келеді. Тауып шашын жоғым келеді. Ләйлә, әкемнің көңілдесін табуға көмектесесің? Әрине, бірақ қалай көмектесемін? Екеуміз әкемді аңдаймыз. Тыңдап тұрмын күнім. Біраз соң сары соғып кетемін. Үйден ішті жерге барып, елге барсақ, әлде басқа жаққа барып кетемін. Басқа жаққа барып келемін. Сәлем жаным. Айтайын дегенім, бүгін жолға алмаймын. Неге? Неге жолға алмайсың? Не болды? Не болды? Берік, қызым министрдің рұқсаты деп еді. Кейінгі кезде қалып қойды. Өзің түсінесің ғой, жоқ деп айта алмадым. Жарайды. Онда ертең сені екінші үйге алып кетемін. Сол жақта тамақ ішеміз. Жоқ жаным. Жанайыммен неміс тілін 3 күн оқимыз деп келістік. Сол себепті жұмаға дейін кездесе алмаймыз. Ләйлә, неге мені сол жаққа дейсің? Ештеңе етпеді, біраз қинасаң да болады. Айтса да, айтқанымды алдың ба? Алдым. Соны әйеліме сыйласам ба деп ойлап қалдым. Әйтпесе, менің көңілімді бітіріп жіберді. Әйеліңе ол зат келмейді. Берік, мен де сені сағынамын. Жұмаға дейін көріскенше. Сөйлемейтіңбе? Ләйләмен кездесіп жүргеніме бір ай болды. Бір айда қатты үйреніп қалдым. Мен үшін мейрам секілді, жаным. Ылғи күлкісі сыңғырлап жүреді. Дәмді тамақ, әдемі заттар алғанды жақсы көреді. Бақытты жүзін көріп, барымды бергім келеді. Бірнеше күн кездесе алмаймыз дегенде көңілім қатты түсіп кетті. Ләйлә мен Жанайым аңдудың керемет жоспарын құрды. 3 күнге сабақтарын қояды. Бәрі Ләйлә ойлағандай болады. Жас ойнастың жоқ екеніне көздері жетеді. Ләйлә құрбысын болған оқиға түсінбестіктен туғанына сендіргісі келген еді. Туған әкемді аңдыған жеркенішті екені рас. Бірақ мен бүйтіп, анамды қорғап жүрмін деп есептедім. Әулетінде не болып жатқанын білуім қажет. Қиын кезде де Ләйләні қолдағанына рахмет. Ол болмаса мен оған шыдамас едім. Жұмысынан шаршағанда бір қызбен жай хат алмасқан болар. Әкемнің ойнасы жоқ. Сенікі дұрыс шығар. Көмектескеніңе рахмет. Сен болмасаң мен қолымнан келмес еді. Онда мен неге барайын? Анама не білгенімді айтайын, сәл тынышталып қалар иә. Менімен барсаңызшы, анам қуанып қалар еді. Жоқ жаным, қазір ыңғайсыз болар. Анаңа тез жет, ертең сабақ дегенде. Құрбысын үйге жіберіп, Ләйлә жатақханаға баруға асықпады. 3 күнде берікті сағынып қалған еді. Ләйлә сүйіктісіне тосын сый жасамақ болады. Сөйтіп жұмысына барып шығуын күтеді. Бірақ өзін қандай тосын сый күтіп тұрғанын ол білмеген еді. Теңсізден бір жас қызбен құшақтасып шықты. Машинаға отырғызып, екеуі бір жаққа кетті. Өз көзіме өзім сенбедім. Неге көзіме шөп салып жүр? Оған көп қыздың бірі болғаным ба? Сене алмадым бұған. Мүмкін әріптесін апару керек болған шығар. Не болса да, бәрін білуім қажет.
енді Ләйла беріктан дей бастайды. Қараңғы түскенше үйінің жанында тың-тыңдайды. Шындықты білмейінше кетпеймін дейді. Мұндайға қалайғана дәтің барды. Жек сұрын неме, жек көрем сені. Ләйла, не болған саған, не істеп жатырсын? Тыныш салға не? Берік. Отыр машинаға. Отырмайым. Берік, мен бәрін көрдім. Ана қызды машинаға отырғыздың. Ләйла, не болды саған долданып? Алдында ақталып тұрады мен емес. Берік, мен жақсы көремін дедің ғой. Өтірік алдағаның ба сонда? Бәрін алдап жүрсің бе? Жаба аузыңды. Кімсің сен? Әйелімсің бе? Байқап сөйле. Берік, жанайымға бәрін айтам. Сенің қаты кез екеніңді білсін. Ол сені қатты жақсы көреді ғой. Сенің жексұрын екеніңді білмейді екен. Бақырма, қызыма да ештеңе де айтпайсың. Сені жақсы пәтерге шығарам. Таңда әлде адам ұсап өмір сүресің, әлде жатақханаңда бықсып жатасың. Кет енді, құры, көзіме көрінбей. Жас қыз есеңгіреп қалды. Сосын бір сағатта жатақханаға жаяу барады. Бірсе-бірсе есін жияды. Бір шешімге келу керек екенін ұққан еді. Ұйықтай алмайтын шығармын деп ойладым. Төсекке құлағанда қалай ұйықтап кеткенімді байқамадым. Қорқынышты түс көрдім. Оянғанда өңім түсінмен де қорқынышты екенін түсіндім. Реніштен жарылып кете жаздадым. Мені жақсы көреді деп ойлап жүрдім ғой. Мені зат сияқты пайдаланып жүргенін түсіндім. Басқа да қыздармен көңіл көтеріп жүр екен. Қайтсем де кек аламын деп шештім. Анашым екеуміз түнімен әңгімелестік. Сабырға шақырдым. Сәл тынышталғандай болды. Өміріміздегі қызық оқиғаларды еске түсірдік. Әкемнің жас адам екенін түсіндім. Жанайым, саған айтарым бар еді. Сен мені сөйле-сөйле шақырдың ғой. Ал мен болсам, әр нәрсені айтып тыңдап отырмын. Не айтайын деп едім? Жанайым, сенің көңіліңді түсіргім келмеп еді. Не айтып көңіліңді түсіресің, Ләйла? Жан құрбымсың ғой. Жанайым, мен шынымен де сенің жан құрбыңмын. Бірақ сұмдық қателік жасадым. Тіпті айтуға да қиналып отырмын. Ләйла, қорқытпаш. Саған бірдеңке болып қалды ма? Не айтқың келіп тұр бұл мен? Әкем жайында айтайын деп едім. Ләйланы тыңдап отырып, ештеңе түсіне алмадым. Әкеме шатасып жүрген бе сонда? Қалайша? Бір дастарханда отырып тамақ іштік. Анам тамақ істеп берді. Сонда ол біздің ту сыртымыздан осылай жасап жүрген бе? Құдай-ай, әкемнің жас ойнасы деп жүргені менің ең жақын құрбым. Анама бұны қалай айтам? Енді қалай өмір сүремін? Содан кейін кеңсенің алдына барып күттім. Әкең сенің жап жас қызбен құшақтасып шықты, екеуі бірге шықты, машинаға отырғызып алып кетті. Оған сыйлықтар береді екен, білмеймін тағы. Артынан жүгіреді, хаттар жазады, смс-тер жазады екен. Мен де сен алмадым өзіме. Ол сөйтіп жас қыздармен ойнайды екен, кейін пайдаланып кетіп, тастап кетеді екен. Сондық, сонда әкем менің сондай болған ба? Ләйла, ал сен ше? Жанайым, өтінемін, кешірші. Әдемі сөздердің құрығына қалдым. Мұндай білмегенде кездеспейтін едім. Артымнан жүгіргенін көрсең ғой. Жоқ, тыңдағым келмейді. Ләйла, ол не дегенмен менің әкем ғой. Жасы келген, ақыл тоқтатқан еркек іздесең, неге басқасына қарамадың? Жанайым, мен ақыл тоқтатқан ер іздеген жоқпын. Мен махаббат деп алданып қалдым. Қалай түсінесің? Ал мен болсам, жаңа сөмке, косметикалар, әшекелер сенен қайдан пайда болған десем, сенің тәулетің, сен үшін тұрсып жүрде бөледім. Ләйлә, бұдан бұлай, мен сенің құрбың емес. Үлкен қателік істегенімді түсіндім. Жанайым маған ең жақын еді, ал енді оны да жоғалтып алдым. Мұндайға бармау керектігін басында ақ білдім, бірақ сезімге берілдім. Ешкімге зияным тимес деп ойладым. Енді өмір бойы осымен жүретін болдым. Жанайым мен Ләйла осы оқиғадан соң бұдан былай жолыққан емес. Көп кешікпей Гүлсім ажырасуға береді. Жанайым басқа оқу орнына ауысады. Шешесіне жақын болып кетеді. Бизнесі жағынан көмектесуге тырысады. Әкесімен көп уақытқа дейін сөйлеспей жүреді. Татуласу үшін біраз жыл кетеді.